Астан Улан-Удан сақ болыңыз. Орал қаласының санитар мамандары базарларда саудаға шығарылып жатқан саңырауқұлақ өнімдерін сақтықпен тұтыну қажет деп ескертуде. Себебі улы саңырауқұлақтан дәм татқан адамның өліп кетуі де ғажап емес. Арнамыздың тілшілері халықтың денсаулығына қауіпті өнімдердің сауда нүктелерінде бар жоғын арнайы барып біліп қайтқан болатын. Орал қаласында саңырауқұлақсынды уыты бар өнімдерден улану өткен жылы тіркелмепті. Ағымдағы жылы да өсімдік еті аталатын құнды тағамдық заттан зардап шеккендер болмаған. Алайда жабайы базардың арзан саудасына шығарылып, қалай өңделіп жабылғаны белгісіз және тез дайындалып, тез бұзылатын басқа да күмәнді өнімдердің құрамына эпидемиологиялық қадағалау мамандары алаңдатушылық туғызып отыр. Күзгі мезгілінде тұрғындар арасында өздерінің денсаулығына мән беру үшін осы базарларда сатылатын күмәнсіз саңырауқұлақ өнімдерін немесе басқа да жеміс-жидектерден сақ болу керек. Себебі осы аталған өнімдер аурудың көзі болып табылады. Қысқа дайындалған кезде банк жапқан кезде олардың дұрыс термикалық өңдеуден өткізілуін немесе сату нүктелерінен аталған тағамдардың сақтау мерзімін немесе дайындалуын және дұрыс жағдайда өңделіп және сақтауына көңіл бөлу керек. Сондай ақ тұтынушы белгіленген сауда нүктесінен сауда жасаған жағдайда да сатушыдан өнім сапасы көрсетілген сертификатты талап етуге құқылы. Себебі жаман айтпай жақсы жоқ, улы саңырауқұлақты жеген адамның өліп кетуі әбден мүмкін. Бірақ сатушылар орталық базарда құрамында 80%-ға дейін нәруызы бар азотты саңырауқұлақтардың қызғылт сары және ақ түсті жеуге жарамды түрлері ғана сатылатындығын айтуда. У нас нет грибов, которыми можно. Бізде түлкішек, ақ саңырауқұлақ және арыш, яғни қызғылт сары түсті саңырауқұлақтар бар. Бұл саңырауқұлақтар сатылымға 2 апта бұрын шығарылды. Бағасы көлеміне қарай 800 теңгеден басталып 1000 теңгеге дейін. Бізде адам денсаулығына зиянды улы саңырауқұлақтар сатылмайды. Бағалы тағамдық зат өсімдік етінің 100-ге жуық жеуге жарамды түрі бар. Оларды улы саңырауқұлақтардан ажырату кәнігілердің ғана қолынан келсе керек. Сондықтан сапалы жеңсік асты сатып аларда оның қауіпсіздігіне көз жеткізгеніңіз абзал. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Габырев, ТДК 42 телеарнасы.